Сәлем сәлем достар. Ё-моё, үйімнен шыққансың ғой. Мына жаққа гараж соғып қойдым сол. Сол машина жоқ, бірақ сол. Машина сатып алу керек еді негізі. Бір Мерс па, БМВ ма. Сол сөйтіп сатып алу керек еді негізі. Сол машина жоқ. Кофе сатып алмасақ. Кофе, кофе, кофе. Жоқ, бір сусын ба бірдеңе сатып алсайшы. Шөлдеп кеттім. Қайсы соктан алайын? Оп, міне. Уф, су сатып алсам ба жақсы болушы еді. Судан біреу алайыншы. Кете берейін алмай. Ой, тұрақ тұрып қалдым ғой. Ақшасын бардым. Ана жаққа қойып кеттім. Көлік іздеу керек еді негізі. Көлік іздеу деп тұрған көлік негізі бұл жақта болмайтын еді негізі. Осы жақта ешкімде көлік жоқ. Үйімде жүрмін сол. Бізде ана жақта бір жап-жасыл бірдеңе тұр ғой, бак көлік көрейікші. Е, мынау машина сияқты ғой. Мынау машина ғой. Не мынау? Қандай машина? Ё-моё, соғылып әйтіп бүйтіп кеткен ғой. Е, артқы фары. Фар жағы жаман сыныпты. Майысып кетіпті, бірақ мына жағы жоқ болып кетті. Фар сыныпты. Мына фарды терезесі де сыныпты. Айдап көрейінші мына көлікті. О, кілт ішінде тұр. Жүреді, жүреді. А, бірақ ақырын жүреді. Мына жағы жаман, алды жаман сыныпты ше. Мынаны жүреді. Уш, тағы да соғып жүргенсің бе енді? Мынаны точно ана жерге жөндету керек. Кішкене астан май ағып тұр ма бір. Кішкене спорт қылып дегендей. Сөйту керек негізі. Бару керек қалаға ақырындап. Ақырын 30-ға дейін бара алады екен қазір. 40-пен бара бір 40-қа жетеді. Қазір бірақ айырады қазір бір. 200 бір 300-ге жеткізетін шығар енді. Мен мына көлікті енді жаңадан сатып алдым, уже бір Мерс па деп тұр едім. Жап-жасыл Мерс тауып алғансың ғой так. Айтсаң сол келеді деген осы екен, е. Бір Касайға да звондап жібермедік қой. Касай ұшақпен ұшып кеткен сол. Осыған түсіп қаласың Қазақстанға. Көлігіне запчастьтар алып келемін деп. Көлігінің запчастьтары осы Талдықорған емес. Талдықорған деп Талдықорғанға кетті ғой негізі. Осыған тұста жоқ екен. Қып-қызыл бір БМВ ғой әйтеуір. Қызыл. Спойлер спойлер орнатамын әйтеуір. Спойлер орнатамын. Мына яқты кетіп бара жатыр ғой. Контейнерлар да өсіп бара жатыр. Маған бір жігіт айтқан короче. Мына жақта контейнер болып жатыр. Сөйтіп алып алсай көліктер бар деді ғой. Білмеймін көліктер бар ма екен ол жерде. Көліктерді енді бір миллионға беремін ғой әйтеуір. Миллионға емес. Ең қымбат контейнерлерде олар күшті көліктер бар екен. Ламборгини де шығып қалуы мүмкін енді. Ламборгини шықса айбай болушы еді ғой. Урус шықса жаман күшті болушы еді. Міне мына жерде жөндейтін орталық бар екен, бірақ бұған жөндейтін қажет жоқ. Көлігіміз запчастьтары болды, жоқ қой бәрібір. Бұл да емес, мынаған жөндетіп қояйық. Ана жерде бір досым бар. Арзанға істеп берді. Мыналар менің досым емес. Досым болса ақшаға істете салушы еді ғой. Қарағай, мына өстіп түзу жүре берейікші. Қаяқта? Таптым ғой енді. Такси деп тұр ғой, бауырым. Өкінішке таксилете алмаймын. Мен көлігім жаман сынды. Көлікті енді тауып. Е-мое, білем қаяқта еді. Осы жақта ғой әйтеуір. Е, ана тау жақта ғой деймін. Мына жаққа шыққанда ғой деймін. Тау алайық қазір. Қазір осы маңға бар, иә, міне осы маңға жақта. Осы жақтан былай бұрыламыз, а. Есімде болса осы жақта ғой. Әйтеуір шықты. Осындай бір қостың. Міне, осы жөндетіп алайық. Астына май ағып дегендей сөйтіп жатыр. Астында, о, міне, мына жерге келіп жөндетейік. Опа, жөндеп берді. Енді сен қатты түсуге болады. Астына май ағып тұр ма? Ужас как. Түсе берейік. Түсеткен қазір. Астындағы майысын жөндеп берді. Бұл тез түсей. Газ тез-тез істеп алайық көлігімізді. Көлігіміз жаман. Сынғаны тез ғана жөндеп бере салдым. Тоқтатыңызшы. Опа, сен ақырындап жүре бер. Так, өстіп көрейік. Алдыға емес, түсіп кетеді. Өш, алдыға кішкене жанмен көрейікші, жанмен. Опа. Негізі болады мынау. Кішкене артқа бересі. Вот. Осы жетеді ғой, походу. Осы жетеді. Осы жетеді. На, яғни жаман жететін сияқты. Кішкене миллиметр, сантиметр ғой деймін. Походу өстіп осындай жақсы еді негізі. Вот, ұшып тұр енді. Ұш. Бәрін жөндедік енді. Жете беріп түсе берейік. Өтсей. Онда трассаға шыққан кезінде көрсетеміз. Міне, трассаға да шықтым. Бірден шықтым мен. Гонкаға біреулер келеді екен. Ё-моё, бізге ақша керек та. Мен ақшам қапты кішкене. Былай келейік та, бүйтіп былай келсек, светі жандырып келсек әдемі болады да. Ойбай, мына жаққа соға қалмайық. Міне, бүйтіп жандырып қоймайық. Так, менімен қарсылас кім бар? Қаяқта тұрайын мен? Ал, арттары дрифт, жоқ, дрифт болмай қалды. Кішкене былай. От сөндіруші енді жарыса алмайды менімен енді. Бір маған келетін машина керек. Мысалы бір Nissan дегенде соқты ғой епті. Соғып жіберді Марсымды. Жарайды, жарысам ғой. Көп ақша ұтып алсам, орнып берсам. Тек анау кетпей ме? Шат кете берсін. Артындағы бір машина отырғыздың ғой. Ай, жарайды, жарыспай қояйын, жарысқаннан не қажеті бар? Мына бауырым тұрақ қалды. Жүре берсе, бауырым. Ешкім жоқ қой. Е-май, жарайды, жүре берсін. Босай. Е-май. Бір маған келетін көлік жоқ та. Маған қазір бір көлік керек еді. Негізі босқа. Босқа барып негізі жақсы түйіп тауып алуға да болады негізі. Касой қалай екен? Касой айтпақшы. Бір жаққа бардым дейді ғой әйтеуір. Мә, осы Мерс тауып аламын дейді. Жаман күшті еді. Мына Мерстің өзін деген қымбат Мерс қой так. Мына көрген бір неден көрген? Көлік сататын неден көрген? Мына көлікті біреу сатам дейді да. Мынау емес, бұл қап-қарасы түрі. Қанша мың дейді? Мынаны 22 миллион дейді. Мынаның деген походу 20 миллионға кетіп қалады деп тұр ғой негізі. Бұдан да жақсы көлік алуға болады, бірақ мынаның разгон тез тартады. Сол өзіме бір жақсы бір көлік алып алсам да болады негізі. Бізге қазір осындай Мерс керек та. Қазір одан да қымбат Lamborghini Urus дегендерге келмейді қазір. Осы Мерсті айдап жүре берейік.